Авто және теміржол вокзалдарының жүргіншілерге жасап отырған жағдай қандай? Бекеттердің айналасы қаншалықты тазалықты сақтай білген? Жерасты жолдары мен перронға өту өткелдері адамдар үшін қаншалықты қолайлы? Жарықтандыру мәселесі қалай? Аймақ басшысы осы сауалдардың жауабына өзі барып көз жеткізді. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Авто және теміржол вокзалдарында жылу жеткіліксіз. Оны көп жол жүретін жүргізушілер де растай алады. Қазір теміржол бекетінде жылыту жүйесі жаңартылып жатыр. Жылу жеткілікті болғанымен оны сақтап тұру мәселесі кезекте тұр. Осы ретте вокзал ғимаратының қабырға қаптамаларын ауыстырып, қасбетіне жөндеу жұмыстарын жүргізу керек. Вокзал маңындағы көл қозғалысын ретке келтіру де күн тәртібіндегі мәселелердің бірі. Теміржол мен автовокзалды дамыту мәселесімен толықтай жұмыс жасау керек. Мына төңіректі қараңыз. Саябақпен қоса Чкалов көшесіне дейінгі аумақпен жұмыс жасау қажет. Қазір вокзал маңында жаяу жүргіншілер мен көліктер бір-бірінің қозғалысына қолайсыздық тудырады. Вокзалға кіретін шығатын жалғыз ғана жол бар. Жақын болашақта бұл аумақ ретке келтіріледі. Эскиздік жобасы жасалып, автотұрақтың вокзалға көлікпен келушілердің және таксилер тұратын орындар белгіленеді. Шлагбаум орнатылып, шай ішетін жылы аялдамалар жасалады. Аймақ басшысы бұл аумақта жаяу жүргіншілер мен көліктердің көп болатынын ескеріп, жол қауіпсіздігі мәселесіне баса назар аудару қажеттігін тапсырды. Болат Бақауов Назарбаев даңғылы мен Торайғыров көшесі қиылысындағы жүктемені азайтып, үшін жаяу жүргіншілердің көпір жолын салу мәселесін қарастыратынын айтты. Есенбек Санатұлы, Дария Жұмабекова, Досымбек Тоқай, Ертіс ақпарат.